Я соғып пысқан Тосик. Аға де, аға де. Аға деп жатыр. Окей де. А, құлады. Мә, сен алдыңа біреу бар екен, айтуды ұмытып кетіппін ғой. Кешір, чит жасамай. Чит жасамай қалды, чит жасамай қалды. Брат, мына читқа точно бан бермей ма? Бан бермейді, брат, айтып тұрмын ғой мен саған. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен Зефрикс және де менің қасымда досым Жан. Достар, қалайсыңдар? Нетесіңдер ме? Жасай берсін, Зефрикс. Ассалаумағалейкум, қалай жағдай? Йо-йо, мен сағынып қалдым. Иә, мен де сендерді сағындым. Бүгін досым Жан бір сөзбен айтқанда читер болатын болады. Достар, мен сіздерге осы видеоны түсіндіріп кетейін. Біздер деген көптеген подписчиктерді жинап алдық. Білмеймін, подписчик па, подписчик ау деймін әйтеуір. Короче, достар, қазір досым Жанға мен бағдар беріп отыратын болам. ПК клиентпен төбесінен ұшып жүріп, алдынан кім шықты, кім келеді, немен атайын деп жатыр. Мен досым Жанға бәрін айтып отырамын. Короче, бүкіл тамақты аузына салып беріп отырамын. Досым Жан просто соны шайнау керек қой. Түсіндің ба, досым Жан? Болды, шайнап тұр екен бала. Ал 1, 2, 3. Короче, достар, біз өзіміздің каткамызға келдік. Бізге мінекей көрсетіп жатыр. Қазір досым Жан дайындалу үстінде. Досым Жан, дайынсың ба сен? Иә, иә, иә. О, все, қазір тауып алайын мен сені. Так, досым Жан қайда? Досым Жан, досым Жан, досым Жан, досым Жан, досым Жан тауып керекпіз. Остров қосқан. Оп, бәрекелді. Е, Досик, мен сені көріп тұрмын. Досым Жанға алдында ешкім жоқ, Досик. А, артында келе жатыр. 1-2 пацан. Е, міне. Біреу келатыр әні. Мына жақта түк жоқ қой. Сен қаяққа келгенсің, брат? Қайдан? Білмеймін, өзімді ақыл. Ей! А, мін жүр екенсің. Мен бірге біреу түсіп келе жатыр, брат. Қайсысы? Анан қара. Өлді шеше анау. Қайсы? А, мен алдыңды. Е, ол дейтін кім ғой? Fire KZ. Өлген жоқ. Fire ма? Fire, Fire анау. Зефрикс топ деп жүр ғой. Досик делай, төбесіне шығып кетті. Екінші этажында жүр. Қолында не бар? Қолында не бар? Так, айтам. Так, ұшып жетіп аламыз. Так, қолында қазір М14 бар. Жалмауыз, Файр, өлтірме. Зефриксті. Досик, сен алдыңда тұр, қазір келді. Е, мені анау, Досик! Қас! Ор, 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 Досик, делай! Мен сенімен доспын, мен сенімен доспын. А, дос болады, дос бол, дос, дос. Ұрма, ұрма, мен сенімен доспын ғой. Ағатай, мен сізбен доспын. Досиктің... Е, соғып пысқан Досик! Бірақ, бірақ ол труп. Аға де, аға де, аға де жіберем. Аға деп жатыр. Окей де. А, құлады. Болды, минус. Дұрыс болды. Өкінішке орай Fire KZ өліп қалды, әрине, ол енді негізі молодец, красавчик. Короче, мә, сен алдыңа біреу бар екен, айтуды ұмытып кетіппін ғой. Кешір, чит жасамай. Чит жасамай қалды, чит жасамай қалды, Тосик, кешірім сұраймыз. Алдымда біреу жүр ғой, қыдырып келе жатыр ма қалай? Так, Досик, давай мына жақтан түс. Е, Досик, тағы біреу келе жатыр саған. Қаяқтан? Қаяқта, қаяқта? Так, так, ана дәл алдыңда. Мынау алдыңда болғанда ар жақта, короче. А, көріп тұрсың ғой. Ат, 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 ат. Так, хыпсы аз қалды. Стенка қойды. Хорош, хыпсы аз қалды. Тағы да стенка қойды. Қазір мен оны, ол туралы саған не айтып берейін де инфо. Ойбай. Неше аптекасы бар? Неше аптекасы бар? Та, мен сені таба алмай қалдым. А, таптым. Все, Досик, таптық. Так, все. Оның да қазір неше... Ойбай, звонда. Ойбай! Қазір қасына барып алайын, біліп алайын. Так, мына бүйтеміз да. Брат, хоп. Ой, не, басқа адамға кетіп қалып жатыр. Ойбай, брат, құладым. Ой, брат, асықпа, асықпа, асықпа. Ода MP5 болды. Басқа информация жоқ әзірше деп қояды. Аптека неше аптека, неше қыпсы бар? Қазір айтамын. А, мышкамен басып тұрмын, брат. Не істеп жатқанын білмеймін. Семья не работает. Қарсы, мен қарсы тактика істеп жатырмын. Еба, Досик, айналу үстінде, Досик, өліп қалма. Ода М14 бар. М14 емес, ана М60 бар. Саған қарай шықты. Иә, иә, стенкасы сынды, бір стенкасы сынды. Так, давай, Досик, хорош, хпсының ортасынан алдың. Жоқ, хпсы ортасынан көп, әлі көп ода. Ол қашып батыр, ары қарай ағаштардың артына кетіп батыр, досымжан. Давай, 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 Досик. Оның тығылатын жері жоқ байғұстың. Давай, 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 досымжан. Сделай красиво. Так, Досик, Досик. Он бірақ не қалды? Он бірақ оқ қалды. Қаш онда. Анада не ол М14 па анада? Иә, по идее. Қазір көріп алайық, хоп. Қайда ол тығылып отқан бала қайда? Біреу судың астында отыр, ё-моё. А, міне отыр, тауып алдым. Так, ода, брат, бір стенкасы бар, 3 аптекасы бар әлі. Стенкасы көп екен, стенкасы құртты. Енді суда, суға тығылып жатыр, Досик. Мә, Досик. Досик, давай, судың астына тығылып тұр. Хорош! Ей, хорош, Досымжан, красавчик. Чит жұмыс жасап тұр, чит жұмыс жасап тұр. Айттым ғой мен саған. Кеттік, Досик. Әлі читпен. Так, давай, лутать етіп ал. Асықпай лутать етіп ал. Әзірше сенің қасында ешкім жоқ. Но ар жақта біреу жүр. Артына біреуге қадап жүрміз. Енді тіке жүре берсең болады, бірақ алдыңда біреу бар. Қай жақта? Ол алыста әлі. Ой, алыста болса, онда смело жүре бер десең, короче. Иә, смело жүре бер. Ол милда, милда, короче. Короче, ше, маған не керек, оқ керек, ПП оқтар. ПП оқтар қай жақта бар? Так. Читім айтшы. Чит, чит қазір жұмыс жасауға. Так, ол жерде ма, барып келем, барып келем, раной шауып бер, барып келем. Так, мына жерде М, не бар, XM8 бар, қасында горизалин бар. Горизалин емес, ана не бар, аптека бар, еще автомат патрондар бар, короче. Мына жерде, короче, автомат патрондар ғана екен, только. Ой, рахмет, ерте айтқаныңа. Кеп қойдым ғой. Ана ар жақтағы ағаш үйлерді қарап келейін да. Не бар, сол жерлерді қарап келші. Так, мына жерде. Так, мына жерде гаражда не жоқ. Мына жерде машина бар, еще сумка бар, екінші уровеньдік. И мына жақта дейтін ПП оқ бар екен, қасында стенкасы бар. Еще мына жерде біреудің жетоны жатыр, бірақ ол сенікі емес. Так, болды. Болды, короче. Бар екен, нормально. Сол алдындағына бар, алдындағына бар, ішінде стенкасы мен несі бар екен, ПП оғы бар. Ой, ема. Чит жасап тұр, чит жасап тұр. Молодец, інім. Әрі читім. Чит, достар, сіздер егер де чит, осындай чит керек болса, достар, сіздер осы видеоға лайк басыңыздар, сосын каналға тіркеліңіздер, сосын айтамыз қандай чит екенін. Ладно. Ешкім жоқ, ешкім жоқ. Смело жүре бер, аны, смело жүре бер. Но мил жақта біреу бар, бар ғой, мил жақта біреу бар. Ол бірақ ар жақта лутать етіп жүр. Сен бар ғой, брат, Досик. Алдыңдағы домбосаларға барсаң болады, домбосаларда ешкім жоқ. Не бар ол жақта луттар, не қандай луттар бар? Қандай луттар бар? Қазір көріп қайтуға кетіп бара жатырмын. Так, бірінші этажында, так, автомат патрон, екінші шлем, потом андай ПП оқтар, ВСС, автомат патрон, еще ФАМАС, хотя ФАМАС, еще монеталар бар. Короче, нормальный лут бар мына жақта, келсең болады. Домбосаны лутать етіп аламын да, ары қарай кетемін. Енді бар ғой, мен адамдардан қашпаймын, енді мен. Адам келе жатыр ғой, айтсай. Қайсы? Аңғарсайшы. Ой, адам емес ол. А, артыңда машинамен жүр екен ғой, мынау көрмей алдым мен. Өзімен өзі жүретін машина ма енді? Мен атпай ақ қой, тиіспей ақ қой, 0-1 дейді ғой. Астананікі сияқты. Мына жерде дейтін стенка, екі стенка, үшінші шлем, монета жатыр мына жолдың бойында. Қуанып баратырмын, қуанып баратырмын. Come on baby, come on baby. Мына жолда жатыр, брат, ана жолда көріп тұрсың ғой да? Қайсы жол? Ана жол ше, кәдімгі машина жүріп, ана машинамен жүрген жол ше, қашып батты ғой сенен. Көріп тұрсың ба? Метеорит. О, вот, осы жерден алып ал. Машина келе жатыр ғой, айтсай. Қайсы? Мен мынаның дауыстарын естімей тұрмын мен, брат. Мына қыпсын. Смело, смело, смело. Ағаштың артына тұр. Және де қыпсы өте аз, стенка қой алдыңа. Тағы бір стенка қойып, раш жаса да. Мына аптека жеп жатыр, Досик. Ой, хорош, Досымжан. Телефонмен айырып жатырмын, короче. Қасында ешкім жоқ қой. Бүйтіп қарайыншы, төбеден қарамасам, айто, ана үстіңнен ұшып жүргенсің ба, көре алмай қалып жатырмын мен. Домбосада бір адам бар, аты Азам екен. Еще YouTube 91 жылғы сияқты ғой. Базар жоқ. Давай, Досымжан. Айтып отыр, айтып отыр. Азам. Домбосада ма? Домбосада. Домбосада отыр ма ол? Иә, каса ма, сонымен отыр. Қай жерінде отыр, қай жерінде отыр, айт. Так, АФК сияқты мынау, походу. АФК ау. А, бұрышында тығылып отыр. А, мына тірілді, брат. Тихо, тихо. Айтсай, қай жерінде? Кіресің, сенің оң жағында тұр ғой. Ана, екінші этаждың оң жағында тұр. Граната лақтырайын деп жатыр, Досик. Қаш. Кіресің оң жағына. Досик, лақтырмай ақ қой, лақтырмай ақ қой. Ойбу. Мә. Қаш, өзім жүр ол. Ойбу. Так, Досик, кіресің сол жағыңа кетіп қалыпты мынау енді. Атып жатыр, Досик, абайла. Енді оң жағыңда, Досик, кіресің оң жағында. Ары қарай кетіп қалған кезде айтшы маған. Мына жақтан кету керексің, по идее, ше, мынау раш етуге қауіпті. Брат, сол шеттен ата аласың. Ата аласың сол жерден. Тұрмағына әлі. Оның ПП ближний бойы жоқ, брат. Андай жаман дробаш бар ғой, білесің бе, ана новыйдан шыққан ше, атылып болмайтын. Қолында АК-мен тұр бұл. Еще аптекасы да жоқ. Қай жерінде тұр, қай жерінде тұр, айтшы. Кіресің, Сенің оң жақ, сол кірген бетте ана лестницада оң жағында тұр. Брат, кіріп кетуің болады, капказ кіріп кетуің болады. Кіріп кет, кіріп кет, кіріп кет. Кір, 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 кір. Болды, тұр, дәл алдыңда тұр. Хорош, Досымжан. Изи, изи, короче. Мен дайыраме. Молодцы, айырып тұрсың. Зор кетті, зор кетті. Командалық ойын болып жатыр ма? Командалық ойын болып жатыр читпен. Так, ана бір дроп түскен ғой, дропты көріп тұрсың ба? Пик жақтағы Досик. Терезеден қарашы. Сол жерде біреу жүр. Ю лидер дейтін біреу жүр. Дроптың артында ма? Жоқ, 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 ол төмен қарай түсіп жатыр. Досик, жүгіре бер, жүгіре бер. Ана гараж жақ бар ғой, гараж жақ білесің ба? Астыдағы сол жаққа қарай жүгіріп жатыр. Ей, ол жақ, гараж жанып тұр ғой, брат. Қашып жатыр. Давай, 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 давай. Ойбай, Роналду соңғы қалды. Астында мәйшіммен біреу шауып жүр, кетіп қалды, асты қарай түсіп кетті. А, көтеріліп жатыр. Или көтерілмей ма? Көтеріліп жатыр, Досик. Қолында Максимы бар, абайла. Максимы бар. Досик, Досик, ана жасыл таспақ үйге ашылма, біреу бар. Көрсет, ана. Ана екеуі атсат, брат. Қаяқта атып жатыр, айт. Еба, екеуі бір-бірін Максимін алып қойды анау. Дәл алдыңда шығады, дәл алдыңда. Так, так. Ана үйде, ана, от, қыпсын алдың. Давай, делай, делай, қыпсаз. Ортасында. Дәл, бер жағында жүр, брат, далаға шығып кет ана. Стенка жақта, артыңда, брат, артыңда. Жо, жо, жо. Сол жақтан күте бер. Қазір келеді алдыңда. Келеді, келеді, қара, қара, қара. Жоқ, келмей жатыр, что-то. Дәл сенің ар жағында жүр. Так, сенің, так, болды, кіреді қазір. Кірді. Ана, шық, дәл алдыңдағы бөлмеде жүр ғой. Тихо, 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 көрдім, көрдім. Брат, ана, не жақпен кетіп жатыр, ана, не жақпен, сол жақпен жатыр, түсіндіре алмай жатырмын. Оң жағында жүр. Давай, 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 давай. Стенка қойып тастады. Қаш. Бәк, атады ол. Атпа! А, атып жатыр сені. Досик өледі ау. Досик. Хорош! Хорош, Досик. Жоқ! Жоқ! Досик, өлме! Аптека жоқ па? Ей, мынау бар екен ғой! Ой! Менде противогаз бар екен ғой, топас! Не, қолданбадым! Ұмытып кеттім! Болды, бермеймін алмазыңды, Досик. Мә, ағатай, берші! Бермеймін, Досик. Так, достар, чит жасап тұр, адамның өзі ойнай алмай тұр. Нормально, 5 кило салдым, ема, зор хедшоттар бердім, көрдің ба? Иә, көрдім, нормально, нормально. Ал, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Досымжан читті қолдана алмады ма, білмеймін, топ бір ала алмай қалды. Иә, жоқ, сен дұрыс айта алмай қалдың. Бәлесі, әдемі өтіп айттың ғой. Жоқ, айтсам болды, зона келе жатыр. Бәрін айттым да, зона келе жатқанын айтуды ұмытып кеттім да. Мен зона келе жатқан білмей қалдым да. Еба, сонда да бірдеңе тауып кетіп тұр бұл балам, молодец. Зона айтуды айту керек еді да, зона келе жатыр деп. Иә, достар, келесіде қандай ютубердің читері болайын, комментарий жазып кетіңіздер. Ал сіздермен бірге болған мен Зефрикс және де Досымжан. Короче, айтқанда, давай. Қ.